Сан Санычпен біреу. Мынау ма? Мынаны ма біз ойбай, не деген көп нәрсе бізде. Уақытта жіберейік. Так. Бізде слишком көп арақ болып кетті. Бұл арақты мен жай ғана жинап жүрген жоқпын. Мен бұл арақты аламын да. Нетем? Тема я почини электросеть. Тоқтарды жаса дейді. Мен не үшін жасау керек екен? А? Неге мен жасау керек екен? Тұршы, тауық. Тауық кет. Тоқташы, тауықтасақ. Инвентарь переполнен. Ойбай, жасап отырмыз ғой уже. Жұмыс көп екен, короче, бар ғойшы. Біз бір әйтеуір бір крутой ма адамбыз ба, или қолынан бәрі келетін адамбыз ба, не болып кеттік? Деп бәрін істеп кеттік қой. Так, жабық дейді. Бәрі жабық қой мына жерде. Жабық деп тұрмаса да бәрі кіре алмаймын ғой. Мына жақта не істеп отыр? Григорий Иванович. Баба Глаша. Ана жақта жүрді баба Глаша бағана. Ей, сиыр, арақ ішесің ба? Жапшы аузын, соншама айғайлағаныңыз. Так, мына жерде тағы сатып отыр мына жерде. Ефросинья, Аксинья Петровна. Мен бір аттары бірдей екен ба қойшы. Бірдей дегенде енді бір біріне ұқсас екен. Так, біз мына жерде болған сияқтымыз. Мынау бар болмады. Баба Шура и Слава. Ей, Слава, өсіп кетті ма не? Семіріп кетіпсің, ты өсіп, семіріп. Так, екеуін конфисковать етемін мен, короче. Давай, давайте X2 қоямын. Ешек арақ нетіп кетті. Мынау тұр өзінше, крутой болып. Мынаны қарашы, түрін қарашы. Крутой болып тұр. Е, семіріп кеткен слишком. Так, біз машинамыз қайда? Ешек. Сен не тұрсың, а? Машинаның қасында. Ешек, бір нәрсе алып кетсең, таяқ жейсің. Багажник ашайық. Так, машина енді отырып алып, ішіп алып. Оң, оң, ох, біреусі кетті. Ой, ой, алдына шыққанға кетті. Оң, оң, оң. Кеттік басқа жаққа. Көзіміз қайда қарайды, сол жаққа кетеміз. Тағы біреусі кетті. Ох, ешек. Не істедің? Майстер жүрген ғой мен. Алдыма шыға қалған емес. Еще мен ар жаққа кіре алмаймын. Еще мен секіре алмаймын. Немене секіре алмаймын? Анау жұмыс істейтін жер екен ғой. А мен не үшін келдім жұмыс істейтін жерге? Так, кеттік онда біз. Ей. А, менде арақ бар екен. Керек жоқ. Багажникке салмасам қайтемін мен оны? Қарай алады екенбіз ғой біз. Ё. О. Ау, ема, біздің басымыз не деген бас? Аңғара. Басымыз 360-қа айналады. Негізі мынау сырой ойын екен. Сырой дегенде жасалып бітпеген. Жасалып бітпеген ойын сияқты, чё-то шы. Өйткені өте қатты жасалмаған екен. Өте ашық жер қалдырыпты да, кәдімгідей қарауға болатын. Но бір жасалмаған екен, көрініп тұр. Машина күшті екен. Еще мен бұл ойынды осы TikTok'тан көргем. TikTok'тан көрдім да, көшіріп алдым өзім. Атын көріп. Ох, ох. Ох, ё-моё, не істеді машина? Не, ағаш алдынан шығасың, а? Сазарып тұр ғой бетіме. Ема, артын қашан соғып алдым мен? Так, бірінші қарап келейік жан жақты. Сол жаққа барайық та, аяқтай тұрайық. Адамдарға қызық па, қызық емес пе, көрейік бірінші. Ей, мына жақ түк жоқ қой. А ондай болса, біз өзіміз Малиновкаға қайтайық. Болды уже. Қайта берейік. О, ема! Менде жестко қатып жатыр бар ғой. Ну, бәрі ештеңе етпейді. Ема, бадың! Прям, ё-моё. Машина вообще басқа дауыспен шығып кетті. Ме, жаман авария болды. Алдын көрі, алды вообще капоты быт шыққан шығар. Қазір ауылға барып көреміз. Көре алмаймыз. Ема, сумен өтіп кеттік қой. Машина вездеход десе, любой жерде жүре берді ма, ё-моё. Ема, мынау авария болды. Ох, тұрды. Бат шықты онан. Ойбай. Ема, ауылға қайтадан қайтып келдік қой біз. Еще біз басқа жолмен қайтып келдік қой. А, сол жолмен қайтып кеттік қой. Ана жақта тағы да сығандар өлген. Мен. Енді өлмей қалған. Мынаны қараңдаршы, алдын. Быт-шыт, быт-шыт. Арты быт-шыт. Жаман быт-шыт болып кетті, короче. Так. Ну, Катька, Сан Саныч. Е, Сан Саныч, немене түрің өзгере берді? Бағана ана жақта жүрдің, басқа түрмен немене? Мынау Груня. Мынау бағана Бруси Бруевич. Так, қайта тұрайық. Қайта тұрайық. Так, покорми свиней. Картошканы жей ма не? Вот, бәрін жейді ғой. Ойбай, тегі мақау тамақ жейді. Тез-тез бәрін табу керек. Кіріп тұрған ғой картошканы. Осы екеуіне дейді. Все, 430 теңге. Так. Сол. О-о-о, что-то мен бір нәрсе көріп тұрмын. Так, онда біз бастаған жерімізден аяқтайық енді. Так, шығайық та. Так, Степан. Степаннан аяқтайық. Осымен біз аяқтайтын боламыз уже. Если сіздерге бұл ойын өте қатты ұнаса, каналға подписка жасап, комментарий жазып, лайк басып кеттіңіздер. Сіздермен болған мен, Ера. Қош, сау болыңыздар.